Осылай үндемей отыра бересіз бе? Шай құйып әуре болмай қойыңыз. Сен мені қалай таптың? Қайрат біле ме? Мен кездесуімізді басқаша елестеттім. Мені көргеніңізге қуанышты емес сияқтысыз ғой. Мен кінәлімін. Бірақ сенің алдыңда ақталатын шамам жоқ. Ақталудың қажеті жоқ. Сіздің уәдеңізге 20 жыл сеніп келген мен ақымақ. Мен тек не үшін екенін білгім келді. Білесің бе? Кейбір жағдайларды саған білудің қажеті жоқ. Сіз де әкем сияқты орныма шешім қабылдап жатсыз ба? Басқа айтатын әңгімеңіз болмаса, мен кете берейін. Дастан. Отыр. Енді тыңда мені. Біз Қайрат екеуміз бір компанияда жұмыс істедік. Мен техниканы қадағалаушы қызметін атқардым. Қайрат өте ақылды, сымбатты болатын. Көп ұзамай екеуміз үйлендік. Сосын дүниеге сен келдің. Біз өте бақытты болдық. Ақмола Астана болғаннан кейін құрылыс саласына көптеген инвестициялар құйыла бастады. Сенің әкең мұндай мүмкіндікті жібергісі келмеді. Біліктілігімен сапалы жұмыс арқылы жақсы көрініп, ірі компанияға айналды. Бірге жұмыс істеу туралы ұсыныстар түсе бастады. Білесің бе, Дастан? Қаражатпен қоса сенің әкеңнің құлқыны да өсе бастады. Соның арқасында ол сапаға емес, санға жұмыс істейтін бола бастады. Мүмкін емес. Менің әкем өз жұмысын жақсы көретін адам. Иә. Бірақ ол өз ұстанымдарынан аттап кетті. Жәлел холдинг болмай тұрып, шағын компания болатын. Осындай кішкентай компанияларды жұта-жұта мынандай дәрежеге жетті. Оның барлығы маған не үшін айтып жатырсыз? Сонда осы үшін бізді тастап кеттіңіз бе? Бұл не? Осыдан 20 жыл бұрын сол жағалауда үлкен тұрғын үй кешендері салынды. Қайрат пен құрылыс телімінің басшысы Марат Болатұлы кәдімгі құрылыс материалдарын қосалқы материалдармен ауыстырып, біраз қаражатты қалталарына басты. Құрылыс аяқталды. Ал үй өз конструкциясын жоғалта бастады. Сөйтіп бір күні бірнеше құрылысшы мен сол күні жұмыста жүрген Марат Болатұлы қайтыс болды. Сенің әкең тексеру кезінде бар күдікті өзінен алып тастау үшін кінәні Марат Болатұлының мойнына артты. Ал мен осы жағдайды біргеннен кейін, Қайрат, түсінсеңші, сенің бұл ісің дұрыс емес қой. Сен сонда немене? Маған түрмеге отыр деп тұрсың ба? Қайрат, сен адамның өліміне кінәлісің. Қолың қанға былғанған түсінемісің.
Одан да кеш болмай тұрғанда барып беріл. Мүмкін жеңілдік беріп қалар. Әй, сен не айтып тұрсың, а? Сен мені жақтаудың орнына артымнан ұр қазып жүрсің бе? Білем, саған менің ақшам ғана керек. Есіңде болсын, бір тиынды алмайтын боласың. Сен мен сүйген қайрат емессің. Мен сенде адаммен бірге тұра алмаймын. Кеттің кез әне есік, бар! Мен Дастанды өзіммен бірге алып кетем. Дастан менің ұлым. Қолғасында қалады. Қайрат, сен неге түсінбейсің? Барда беріл. Болмаса мен өзім барып айтам. Не айтып тұрсың сен? Малғын, осыдан біреуге тісіңді жарып көр. Аямай, өлесің. Қазір тек менің баламның анасы болғандықтың ғана аман қалып тұрсың. Мен бұл құжаттарды кепілдік ретінде алып кеттім. Қаншама жыл бойы сақтадым. Полицияға баруға қорықтым. Сені сырттай бақылағаннан басқа амалым болмады. Кешір мені. Иә, кіре беріңіз. Сәлеміз. Отырыңыз. Иә, қандай шаруамен келдіңіз? Мен айлық жалақымды алдын ала алып алсам. Сіз алып қойған жоқсыз ба? Жоқ, бұл айтқан емес. Маған шұғыл түрде қаражат қажет. Үш-төрт айтқан алсам. Бұл мүмкін емес. Онда сізден қарызға сұрасам бола ма? Қуат аға, сізге құмар ойынды қою керек. Оған емес. Менің әкем ауырып хал үстінде жатыр. Ота жасатуға шұғыл қомақты қаражат қажет. Ота дейсіз бе? Енді кешіресіз, бірақ менде ондай сома шықпайды өзімде. Бұл жол көмектесе алмаймын. Ренжімеңіз. Қуат аға, қария тезірек сауығып кетсін. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Иә. Айттым ғой, орындалады деп. Мен, егер біздің компанияға сізге уәде берген болса, ол міндетті түрде орындалады. Сеніңіз. Сау болыңыз. Адасқан баланың қайта оралуы. Кішкентай бала құсап, ренжіп үйден кетіп қалыпсың ғой. Енді мұнда не істеп жүрсің? Мен сізге бас тарта алмайтын ұсыныспен келдім. Саған өзі алдында айтқан сөздің бәрі түсініксіз болған ғой, дейме? Мен Dust компанияны өзіме қайтарып алғым келеді. Нақтырақ айтқанда, Жәлел холдингтен
тәуелсіз. Қайтарып алғым келеді. Қашан ол сенгі болып еді? Мына құжаттарды оқып көріңіз. Сізге ұнауы тиіс. Е, бұл көшірмесі. Сен мұнаның бәрін қайдан алдың? А? Мәриям. Өзіңнің дәрменсіздігіңнен енді әкеңді боп салайын дедің бе? Мен сізді компаниядан басқа ешкімді жақсы көрмейтініңізді түсіндім. Бұл жерде тек сіз дәрменсізсіз. Қасыңызға тек жағымпаз адамдар жинап алғансыз. Тіл бітейін деген екен, кезінде шешеңмен бірге қуғым керек еді. Шешесінен айнымай қалған күшік. Жоқ, әке. Қайта сізге ұқсап барамын. Мен жайлы не ойласаңызды маған бәрібір. Мен сізге ойлануға уақыт беремін. Сау болыңыз. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. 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 Айттым ғой мен сендерге. Соңына дейін барудың қажет жоқ деп. Кел, қуат ойнасыңшы. Қонаққа келгенде не істеп тұрсың? Жоқ, рахмет. Не болды? Ауырып қалғаннан саумысың? Сендерде қарыз ақша шыға ма? Ә, соғысын ойнамай тұр екесің ғой, ә? Бір бұйымыңды салдап ойнай берсеңші. Иә. Сендерді. Қуат. Тренші қолда ғой, ә? Ей, қош. Жүрегенді соның шашпағын көтеріп. Кетті, кетті. Thank you.
Бұл дизайнердің нұсқалары ма? Жоқ, жобалап өзім салғанмын. Ұнады ма? Иә. Суретшілерге көрсетейік. Ұлжан, сенің бар болғаны қандай жақсы. Сен әрқашан барлығын өз мойның алсаң да шаршамай жүресің. Расымен мен соңғы уақытта жұмысты мүлдем ұмытып кетіппін. Рахмет саған. Демек енді бәрі жақсы ғой. Иә. Мен сенің айтқан сөздеріңді ұзақ ойландым. Біз Дастан екеумізді бір-бірімізді мүлдем түсінбейміз. Мен өзімді жеке тұлға емес, жеке меншігі секілді сезінемін. Не болса да шындықты айттым. Бірақ ол қабылдағысы келмейді. Көрме біткен соң бұл жерден кетем. Жарайсың, дұрыс шешім қабылдадың. Сәлем, Анаргүл. Ауырып қалдың ба? Сәлем, қыздар. Я, өңің ашып кетіпті. Бәрі жақсы, Алиясымен оңаша сөйлесуге болады ма? Я, әрине. Қаласаң кабинетке барайық. Қажет емес, тігіншілер әлі келген жоқ. Менің жұмыстарым бар, сендер осында отыра беріңдер. Алия, кешірші мен. Мен саған бар шындықты айтып беремін. Не болып қалды? Бәрі дұрыс па? Мен Дастанды бұрыннан ұнататын. Соның кесірінен екеуміздің достығымызды құртып алдым. Дастан саған өзінің отбасына қымбат бұйымды бергенде қатты қызғанып кеттім. Соған ызаланып, сырған әдейі апарып бердім. Анара. Алия, біле, мағаттық менен кетті. Бірақ өтінем соңына дейін тыңдашы. Мен сенен кеше сұрам кеткен себебім, мен Дастанның кеңсесіне бардым. Сонда сол жерде зергер жігіт жайлы естідім. Дастан. Акционерлер кешігіп жатыр. Алаңдама, барлығымен келісіп қойған. Қазір келулері керек. Айтпақшы, құжаттар өзіңмен бірге ме? Оны айтпексің. Егер сенің әкең жайлы айтқаның рас болса, онда қолдағы бар ақпаратпен сен үлкен холдингті де тартып аласың. Маған ол керек емес. Мен жай ғана Дас компанияда тәуелсіз компания қылып, өзіме жаздырып алсам болды. Әкең оған жол бермейді. Сен алып алған күннің өзінде саған үнемі қысым жасап отырады. Айтым ол саған өз қабырласады деп. Е, тыңдап тұрмын. Дастан қайдасың? Сенмен жолығуым қажет. Әлия, менің қазір қолым бос емес. Екі сағаттан кейін экспода жолайық. Жарайды. Сол жерде күтем. Жарайды. Қарсы болмасаңыздар, бірден іске көшсек. Соңғы жайттарға байланысты мен Das Company-дің басшылығынан түсіп қалдым. Ол менің сәтсіз түрде жоспар құрғанымның кесірі. Менің сіздерге жаңа және тиімді ұсынысым бар. Бірақ мені қайта басшылыққа тағайындауға және компанияны тәуелсіз етуге сіздердің көмектеріңіз қажет. Сіз өзіңізді нашар басшы ретінде көрсеттіңіз. Қателік жасамайтын адам жоқ. Білімше, сіздерге заңсыз түрде жасалған ақшаның ізін жасыру үшін компания керек. Ал 20 жыл бұрынғы оқиғадан кейін әкем сіздерге мұндай мүмкіндікті бермейді.
Егер маған көмектессеңіздер, компаниядағы акцияларыңызды 15%-ға көтеріп беремін. Мистер Тугерін өрелі чидиде қашында менен панда хази анылқымында. Егер Түгел Мұрза бізден бірге болатын болса, Ким Мұрза өз келісімін береді. Алаңдамай қойсаңыздар болады. Түгел Мұрза мен өзім сөйлесемін. Ал Ким Мұрзаға алғысым шексіз. Енді құжаттар дайын болса, барлығымасы сықылады. Оу, ассалаумалейкум. Кімді іздедіңіз? Уағалейкум ассалам. Алияға келіп едім, өзімде ме? Алия жоқ. Тура 10 минут бұрын сенің алдында шығып кетті. Әй, қолыңа не оған? А, мынау ма? Жұмыс кезінде жай. Иә. Сендерде зергерлікте жалпы жұмыс қиын ғой, тура біздердікіндей. Қандай адам келетінін білмейсің. Одан кейін мынау қорғау керек. Қаншама жарақат бар алатын, қиын ол, қиын. Түсінем. Жақсы, кейін жол қарамын онда. Жарайды. Жазылып кетіңіз. Рахмет. Ал, сәлем, Алия. Сәлем. Мені неге шұғыл түрде шақырдың? Мені естігенің рас па? Түсінбедің, мен айтасың. Мұраттың қолын сындырғаны. Кім ол тағы? Дастан, мені сәлде болса құрметтесең, шыныңды айтшы. Өзіңнің зергер көңілдесің жәләп жасың ба? Ия? Мен оған бүрудің қызына түйсіге болмайтынын көрсетті. Неге маған олай қарап тұрсың? Менің қателіктерімді бетіме басып өзің басқа біреумен көңіл көтеріп жүрсің. Не қиялдап алғаныңды білмеймін. Бірақ сенің алдында тек өтірік айтқаным үшін кінәлімін. Мұраттың мұнда жазығы жоқ. Ай, Алия. Зергеріңнің қолынан нені не келеді? Айтшы маған. Мұраттың қолынан құру келсе, сенікінен тек қирату. Қандай керемет сөздер. Әбден қайталағанға ұқсайсың. Ол ақымақ саған не бере алады деп ойлайсың? Мен сені түсінбеймін, Алия. Мен саған сән үйін ашып бердім. Қымбат сыйлықтар сыйладым. Тіпті сенің әкең бізге жұмыс істейді. Сен менсіз кімсің өзі? Білесің бе? Менің саған деген сезімдерім шынайы болған. Бірақ қарым қатынасымызды ештеңе құтқара алмайтынын тым кеш түсіндім. Маған сенің ешбір дүниең керек емес. Осылай оңай құтыламын деп ойлайсың ба? Сен менікі болмасаң, ешкімдікі болмасаң. Сізді Медет Төлегенұлы кабинетіне шақырып жатыр. Не болып қалды екен? Ол жағын білмедім. Тағы не айтар екен бұл малшы? Кір.
Медет Төлегенұлы, шақырдыңыз ба? Сен басқа істейтін ісің жоқ па? Жоқ. А, бар. Сіз шақырды деген соң келіп. Мен шақырған жоқпын. Бар да қағаздарын толтыр. Айтпақшы, студенттердің бағасын қойып болдың ба? Жоқ, енді қоямын. Аптаның соңы болды ғой, тезірек өткіз. Иә, тапсырамын. Кешіріңіз, мазалаған. Үшін алдап үшін сен қыз? Нені айтасыз? Медет Төлегенұлы шақырды. Босқа сөз естіп келдім. А, ол маған Нұрдәулет айта салшы деген. Ілияс ағай, мен барлығымен сөйлесіп қойдым, рахметтер дайын. Сенің есің дұрыс па? Бұл дәлізді айтатын әңгіме емес. Бай тұр. Іші кіріп сөйлесеміз. Ағай. Қандай жаңалықпен келдің? Өзіңіз айтқандай, топқа жақсы баға алу үшін ақша беру керектігін айттым. Ақырын сөйле. Ұстап бергің келіп тұр ма? Жоқ, не дегеніңіз, ондай ойыма да келмеді. Менің ұялы телефоным. Барлығы берді ме? Иә, тек Жанардан басқасының барлығы. Сол Жанарларың бәлені басына өз тілеп алды. Жұрт қатарлы берсе бұндай болмас еді. Өзім бір басқалардан ақыл санай ма? Сеніп жүрген жігіттер көп қой деймін. Бірақ мен олай қорқытылмайды. Саған ескерттім ғой, Сүмелек. Жанардың есімін де атама деп. Сен мұнда не істеп жүрсің? Сен кіргіздің ғой, мен екеуіңді полиция хабарласам. Хабарлас. Неге қатып қалдың? Хабарлассаңшы енді. Бұларың заңсыз. Аузыңды жап та мені тыңда. Саған жалғыз әрі соңғы мүмкіндік беремін. Біріншіден, Жанарға жапқан жалаңды ашып айтып, оны шәкіртақысына қайта оралатындай етесің. Екіншіден, студенттердің алған ақшасын қайтарып бересің. Және өз еркіңмен жұмыстан кетесің, ұқтың ба? Әйтпесе мына бейне жазба, сен танымал етуге жетеді. Әй, Мұрат, сен қайда жүрсің? Ауылдан қайта-қайта телефон соғып сені іздеп жатыр. Тыныштық ба? Қатты керек болдың ғой деймін. Қалта телефонын талмайсың ғой. Енді кеше тартып алып кетті ғой телефонын. Қалайдан? Бар, кір, бірден хабарлас. Әкеңнің даусы мазас. Бар, бар. Алло, әке. Амансыз ба? Қалай айтсам екен? Мұрат, саған тез арада ауылға қайту керек. Не болды, бәрі дұрыс па? Атаң хал үстінде жатыр. Қазір ауруханада. Жүрегіне ота жасау қажет. Киясатына сенбеген едім. Сасқалақтап не айтарын білмей қалды ғой. Ендігі сөзінде тұрмаса бар ғой. Осыдан кейін не істесе де оған ешкім сенбейтін болады.
барлығын орындамауға амалы да жоқ. Барлығы шешілмейінше, мынау сенде болсын. Кім біледі ол оңбаған не істейтін? Жанар тәжірибе сабақтарына келмей, бағалар мүлдем төмендеп кетіп еді. Қуанып қалатын болды ғой. Жанарға барлығы осылай болып кеткеніне кешірім сұрап жатқанымды айта бар. Неге өзің сұрамайсың? Ол мені көргісі келмейді. Асыра сілтемесеңші, Жанар мүлдем кекшіл емес. Маған да ренжіп жүр ғой, бірақ кейде ұмытып қалады. Ертең-ақ дым болмағанда жүреді. Оның үстіне сенің ниетің жаман болған жоқ қой? Кекшіл емес екен білем ғой. Сонда да өтінішімді орындайсың ба? Қайта-қайта оның мазасын алғым келмейді. Жарайды. Сөзіңді жеткізіп барамын. Рахмет. Қайта саған рахмет. Қайткенмен шындыққа жететін болдық. Көріскенше. Сен сұраған мағлұматтар. Абдрахманов Мұрат Қуатұлы. 25 жаста. Түркістан облысы Оңғарағай ауылында дүниеге келген. Жергілікті базарда зергерлікпен айналысады. Әкесі Қуат. Темір жолда жұмыс істейді. Қарызға белшесінен батқан. Анасы болса жұмыссыз. Үй шаруасын атқарады. Және атасы Бақтек. Сол ауылдың зергері. Бірақ қазір ауыр халде. Ауруханада емделіп жатыр. Қандай ауру? Қателеспесем, диагноз жүрекке байланысты. Ота жасау керектігі жазылған. Түсінікті. Түгелмен сөйлестің бе? Қазір бірге барамыз. Ол мені үнемі жақтырмай жүреді. Түгелді қалай көндірмексің? Шындықты айтам. Сенің әкеңе ең адал адамның бірі, сенің сөзіңе бірден сене салады дейсің бе? Сөзіме сенбесе дәлелім бар. Өзіңмен бірге ме? Иә. Yeah. Не болды, әртес? Бүгін қашып кетті ғой. Сауда жүрмей жатыр ма? Неге бәрін сатып жатырсың? Шол түрде ақша керек болғаннан кейін өткізуге тура келді. Зергерлікке адамдар қазір қызға бермейді. Тұтынушылар тұстауда қиын. Тымарзан сұрайды. Жақсы зергерлік жұмысқа жылқы да обал емес. Сізге айтпақшы, құралдар керек емес пе? Өй, жоға. Әне өзімде толып жатыр. Оның үстіне сенікі ескі. Мұны мен қалай жұмыс істеп жүрмін? Саудам жүрмей жатқан осыдан шығар. Мәселе құралда емес пе? Ұстаған ұстада. Оны менен жақсы білетін шығарсыз. Ұста. Ұстадан ұста. Зергерлікті кімнен үйреніп жүрсің? Атамнан. Ақыр зергерлікке үйреткен екен. Дұрыстап сауда жасау үйретпеді ме? Егер ештеңе алмайтын болсаң, басымды қатырмай, бар шаңырақ. Болды, болды. Ашуланба.
Көңіліңе тиіп кетсем ренжіме. Менікі тек ақыл айту. Қалың қалай, Алия, қараш. Көрмеге керектісті декоратормен отырып таңдадық. Тіпті оюлармен елестеттік, керемет, е? Иә, бірақ... Алаңдама, күйім түсімен үйлесіп, ұқсап кетпейді. Декоратор барлығын өз жасайды. Саған алып, тағы да көрсетеді. Бізде жұмыс көп, уақыт аз, барлығын үлгереміз деп ойлаймын. Ұлжан, мен ойлағаннан ерте кететін болдым. Түсінбедің? Мен жұмыстан шығам. Бұл сән үй ендігі менікі емес. Алия, бұлай барлығын тастауға болмайды. Артыңнан ерген қанша адам бар? Мен топтаманы тастап жатқан жоқпын. Тек жұмысымды бұл сән үйінде жалғастырмаймын. Көрмеге аз ғана уақыт қалғанда ма? Біз маталарды алдыртып, шақыртуларды жіберіп қойдық. Басқа жерді жалға алатын қаржымыз да жоқ. Мен солай шештім. Уақыт кетірмей, маталар мен киімдерді жинастырайық. Сатқыр. Үй, көзіне қарамайсың ба? Өзі ғой тежеуішті күт басқан, мен тоқтамын көрмедім. Үй, мен солға бұрылмақшы болдым. Қарасаңызшы. Айна қарау керек қой. Мен кінәлі емеспін, маған бәрібір. Қарасаңызшы, мен кінәлі емеспін, маған бәрібір. Көзің қайда, а? Мына көліктің қанша тұратынын білесің бе? А? Ол өзі кінәлі, мен кінәлі емеспін. Арға шықты сақтау керек қой? Неге сен сақтауым керек? Артта келе жатқан сен ғой? Маған бәрібір. Шыққан мәсіна. Сауақтың қарап тақымы. Сен ғой артта келе жатқан, сен сақтауың керек арға шықты да. Өртінде базай деймі? Айна қарамаймын кішкене. Не болып қалды? Есіміз кім? Самғар. Мен есім Сырым. Сіз қазір көліктің артынан соғып тұрсыз. Заң бойынша арға сақтауға тиіссіз. Енді? Былай қойық. Қазір біз асығыспыз. Сіз бізге құжатыңызды бересіз, сосын кейін асықпай сөйлесіп аламыз. Егер болмаса, жол патруль полициясын шақырайық. Ол кезде шығыныңыз екі есе болады. Жарайды жігіттер. Айып етпеңдер. Мінекей. Міне дұрыс. Шығындарымды өзім көтеремін. Қазір. Дастан, жүре берейік. Кешіксін жол барлығын шешеміз. Әйтсе кешігесің. Мен барлығын өзім реттеп алам. Бір нәрсе дұрыс болмаса, қайтарып алу қолдан келеді. Әзірше жүре берейік. Түгел аға. Дастан, сен кешіктің ғой? Кешірім сұраймын, мен бір жайттермен кідіріп қалдым. Менің басқа да кездесулерім бар, кейін жолығамыз. Мен тек сіздің 5 минут уақытыңызды аламын. Өте маңызды. Жарайды. Иә, айта бер, не мәселе? Әкем жайлы сөйлесейін дегенім. Сіз білетін шығарсыз, мен компаниямнан айырылып қалғанымды. Дастан, тек Қайратпен сөйлес деп сұрама. Оның шешімі орынды. Мұна құжаттарды қарап көрсеңіз. Тағы да жаңа жобаң ба? Жоқ.
Сен бұл құжаттарды қайдан алдың? Мұнда әкемнің ғана мөрі бар. Білесіз бе, мен жеке компаниямды қайтырып алсам болды. Ал сіз шындықты бөлуге тиіссіз. Тұтқан қойын керек. Құжаттарын сөйлетіп өзімді қала береді. Жақсы. Не болды? Әкемді қоштамайтынына сенімдім. Бірақ маған осының өзі жеткілікті. Бәрі реттеліп келе жатқан секілді. Енді бір мәселе қалды. Сергей айтып тұрсың ба? Оны өзім шешемін. Сен одан да мен келемін дегенше компанияның қамын ретте. Ойымдама, барлық өзім бақылауымда болмақ. Алдыңғы жолғыдай қателікті жібермесін. Сіз берген тапсырманы орындадым. Керекті құжаттарды түсіріп алдым. Мен ойлағаннан да оңай болды. Ол ақымақ байқамады. Енді осы жақсылығымды ескерсеңіз. Көптен хайды мәшіпші, та кенчен үлкенмейді. Уайымдама, еңбегін құр қалмайды. Қолыңа дерт бермесін. Құрылыстан кетіп шеберхана шолғансың ба? Жағдайың жаман емес екен. Саған не керек? Қалай не керек? Сен тек басшылармен ғана емес, тұтынушылармен де сөйлесуді білмейді екенсің. Енді не саған жалпақтайды деп тұрсың ба? Жеке өзің келіп жұмыстан шығаруға ерлігің жетпеді ме? Сен соған әлі рейін жүрсің ғой. Қандай нәзіксің. Сен мен санасып тұрға уақытым жоқ, жөніңді айтта кет. Жарайды, бірден іске көшейік. Маған жүзіктеріңнен көрсеш. Қалай ойлайсың, мына жүзік Әлияға жараса ма? Әлияға? Е? Сен ұнатып жүрген Әлияға.
таң қалғаныңа қарағанда мен жайлы әлі саған айтпаған секілді. Сонымен менің сүйіктіме мынау жараса ма? Айтар едім, бірақ мен оны танымайды екен. Қандай қатыгез қыз десеңші, байқұс жігіттің сезіммен ойнап, бос үміт берген үшін кешірім сұраймын. Алатыныңды ал да кет, ақшаңды керек емес. Қандай жомартсың, бірақ ақша барлығына керек. Мына жүзік үшін саған кез келген соманы беремін, бірақ бір шартым бар. Егер қызық болса, жауап күтем. О, түгін, келдің бе? Келгенің дұрыс болды. Келесі жетіде инвесторлармен жиналыс болады. Сенің әлгі сызбаларың бар ғой, сол соған керек болады. Кел. Қайрат. Иә. Маған тік қарап шыныңдайшы. Марат Болатұлы қайтыс болған құрылыс апаты неден болды? Құралма бөлшектерінің сызбаларының дұрыс болмағандығы ма, жоқ әлде? Түгел. Сен не айтып тұрсың? Мен құжаттарды көрдім. Түсінікті. Ана күшік сүмелек сағанда көрсеткен екен ғой. Соған сенесің бе? Өз сенді. Енді бәрі түсінікті болды. Түгіл. Сол кезде сен мені түрмеден аман алып қалып деп ойлап едім. Түгіл. Сөйтсем, мен осы уақытқа дейін өзімді кінәлі санап, іштей жеп келдім, 20 жыл өтірікпен. Түгіл. Егер дәл сол кезде мен саған бар шындықты жайып салсам, сен баяғыда мені теріс айналып кететін едің. Болды. Болды, енді маған ештеңе демеш, болды. Түсіндіріңше, менің саған деген құрметім ерекше болды. Саған, мына компанияға мен ғұмырымды тәрк еттім. Ал сен болсаң менің адалдығымды таптадың. Түгіл, тоқташ, тоқташ, мен саған түсіндірейін, е? Қыздар, сәлемет бе? Сәлемет біз. Жұмысты үйде жалғастырасындар ма? Ішке кірсеңдер. Жоқ апа, мен жұмыстан шығып кеттім. Неге? Не үшін? Жақсы онда, мені таксиін күтіп тұр еді, мен шығайын. Сау болыңыз. Сау бола ғой. Әлия, сүнсен бұйырмасын, жұмыстан шығып кеткенің қалай? Апа, Дастанға қарыздар болғым келмейді. А, топтамаң ше. Енді басқа жерді жалдап, немесе үйде... Сән үйін тұрғанда ма? Дастан оны саған арнап салды емес пе? Сосын қалай үлгірмексің? Апа, Дастанға ешқандай сезім қалмады. Ол маған сән үй ашып бергенмен, менің жұмысыма, өнеріме қызығушылық танытпаған. Дастан сені жақсы көреді. Оның жанында сен еш нәрсеге алаңдамай, өз шығармашылығымен айналысатын боласың. Сіз мені мүлдем тыңдап та тұрған жоқсыз. Оның жанында өзімді бақытты емес, қарыздар сезінемін. Кешір қызым. Мен саған тек жақсылықты ойлаймын.
Кез келген шешіміңді қолдайым. Не болса да өзіңді қинамашы. Рахмет. Тағы не болып қалды?